Орал қаласында бокстан жасөспірімдер арасында облыстық турнир басталды. Рингтегі сайыс тәжірибе алған шекарасында ерлікпен қаза тапқан майдангерлердің құрметіне арналды. Басты мақсат өскелең ұрпақтың отансүйгіштік сезімін арттырып, шаршалаңда шыңдай түсу. Айта кетсек, 1995 жылы сәуірдің Пенжа өзені жанындағы Психвар шатқалында Қазақстандық рота жауынгерлері күші әлдеқайда басым жаумен шайқасқан болатын. Осы шайқаста 17 жауынгер қаза тауып, 30-дан астамы жарақат алды. Ерлікпен қаза тапқандардың арасында шыңғырлаулық Ради Қаймудиев те болды. Қазақстандық жауынгерлердің ерлігіне тағзым ету мақсатында жыл сайын спорттық шаралар ұйымдастырылады. Биылғы еске түсіру шарасы бокстан өткізілді. Облыстық турнирге 14 командада 116 жас былғары қолғапшылар баптар мен бақтарын сынға салуда. Бапкерлерге қатысушыларға сәттілік тілеймін, төрешілерге әділ төрешілік тілеймін. Шыңғырлаулық жас боксшы Байтөре Қайырбектің спорттың осы түрін жанына серік еткеніне 3 жылға жуық уақыт өткен. Жастығына қарамастан үлкенді кішілі сайыстарда жүлдегер атанып та үлгеріпті. Не боксқа шыққаныма 3 жыл болды. Осы бой маған қиын болған жоқ. Тренировка жүрмей, Денис ағайдың қолында жақсы тренировка жасағаныма арқасы. Облыстық турнир 3 күнге созылып, мамырдың 7-сі Отан қорғаушылар күні мерекесінде жеңімпаздар мен жүлдегерлері белгілі болады. Ұлықпан Елеу, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.